Шымкентте қонақ үй бизнес әкімшілеріне арналған оқу семинары өтті. Іс-шараға шаһардағы қонақ үй және мейрамхана бизнесінде жүрген тәжірибелі мамандар қатысты. Ал Өзбекстан мемлекетінен келген бизнес-тренерлер өз тәжірибесімен бөлісті. Оқу семинардың мақсаты қатысушыларға практикалық білім ғана емес, салада табысты жұмыс жасау үшін қажетті дағдыларды үйрету болып табылады. Ал қонақ үй бизнесінде 15 жылдан астам тәжірибесі бар бизнес-тренер Артем Клыков жергілікті қонақ үй әкімшілерімен тәжірибе алмасты. Сегодня я в Казахстане, в городе Шымкент. Шымкентке бірінші рет келіп тұрмын. Мені қонақ үй қызметшілері жылы шыраймен қарсы алды. Өзім осы саланың маманы болғандықтан сервистік қызметтерге баса назар аудардым. Маған ұнап жатыр. Көрікті жерлерді бүгін аралап, семинарды әрі қарайда өз идеяларымен бөлісетін боламын. Шымкентті гастрономиялық аймақ деп жүргеннен кейін, мені мұндағы тағамдар, ресторан қызметі қызықтырып тұр. Семинар-тренинг 2 күнге жалғасты. Визит Шымкент туристик ақпараттық орталығының ұйымдастыруымен өтіп жатқан іс-шара алғаш рет 2021 жылы қолға алынған. Бұған дейін гид экскурсоводтары мен қонақ үй әкімшілері қатысып келген семинарға биыл мейрамхана әкімшілері қосылды. Енді биылғы жылға қосқан басқаша өзгерістер, ерекшеліктеріміз де бар. Мысалы үшін гид экскурсоводтарды 2 бағытпен жіберіп жатырмыз. Біреуі жаңағы біздің Шымкент қаласының аймағындағы мынау таулы аймақтар, жаңағы белсенді туризм деген қатты қолға алып дамып келе жатқасын, сол арнайы сол бағытта жұмыс жасайтын гидтердің біліктілігін арттыру барысында сол жаңағы белсенді туризмнің таулы аймақтармен жаңағы артықшылығын үйрететін арнайы мамандарды шақырдық. Сонымен қоса мәдени, жаңа тарихи мәдени тұрғыдан да гидтерді біліктілігін үйрететін кісілерді шақырдық. Одан кейін біз жалпы 21 жылдан бастап бұл жаңағы үрдісті жасап келе жатырмыз. Яғни жыл сайын осы қонақ үй бизнес әкімшілерімен жаңағы гид экскурсоводтарға өткізгеніміз, биыл осы ресторан бизнес өкілдеріне биылғы жылдан бастап қосып жатырмыз. Өткен семинарларда Украина, Ресей, Түркия, Біріккен Араб Әмірліктері мен Өзбекстанның мамандары келіп дәріс өткізген. Бүгінгі семинарға 30-ға жуық қонақ үй және мейрамхана әкімшілері қатысты. Іс-шара соңында қатысушыларға біліктілігін арттырғаны жөнінде сертификат табысталды. Айта өтейік, 3-ші мегаполисте 140-қа жуық орналастыру орындары, яғни қонақ үй, хостестер мен пәтерлер бюросы бар. Нұрлан Пайызов, Амантай Әуелбеков, Алмаздан Абекұлы, жаңалықтар.